Салам алейкум, сыйлы телекараушылар. Студияда Асан Найманов. Береміз соң хабарлар. Ерлі өзлік башылану органларының құлықшыларының кеспілік байрамы озды. Ден саулықты сақлау министерствасының енінді елді бажарылған құлықлардың тамамларын соқтылар. Светлана Найманова Булгарованың егітліктің ел язбасы деп аталған кітабы дүния көрді. Ноғай районының елшілері айырым әскершілік операция зонасында болып қайттылар. Олар біздің әскершілерге тамақ азық затларын, дәрі дарман, техникалық амалларын, Ноғай районының оқушылары язған хатларды алып бардылар. Ашық сөйлесу кебінде озған ел осты әскершілер керексінулер ақында білдірділер. Айтпаған мінен алтын гуманитарлық ярдамман Ноғай районынан делегация СВО зонасына 2022 жылдың қарағыс айында барған. Біздің районнан кеткен әскерге ястарға жиылған көп затлар. Мында сауы ястар тілеген затлар да бар, мында әйелінен ерген затлар да бар, сауы районнан жиылған адемлерден жиған керек затлар жібереміз. Біздің главамыз да, заместителерді сонда нардалып барақлар. Мында жібергендер қой ет те бар, тай ет те бар, мында мал ет те бар, мында қақланған да. Етлер мында сауы ястар тілеген затларды біз ана ястарға жібердік. Ястар соны алып, сүйініп, үйде затларды көріп, сүйініп, қорытылып, ойланамыз. Черкес қаласында денсаулықты сақтау министерствасының ейіні озды. Елғыс министерствасының жетекшісі Казим Шамановтың башылауымен өтті. Ейінде озған елде бажарылған құлықлардың тамамларын соқтылар. Яңғы елге яңғы есапларды белгіледілер. Денсаулықты сақлау министрі Казим Шамановтың белгілеуінше, республикада түрлі міллет проектілер етімісілі таралтылынадылар. Оның қалавында юртымызда емілеу отанлар құрылынады, кереклі медициналық техника алатылар, дары-дарманлар алынады. Ейінде денсаулықты сақлау демография проектілерді толтыру заманлықша түрлі маразларды емілеу үлготаман пайдаланатаған яшаушыларды дәрілермен әжетсізлеу ақында сөз көтерілді. Кстати, смертность в 2022 году снизился в сравнении с 2021 годом на 21%, но еще не достигли до пандемийного уровня. По-прежнему болезни системы кровообращения являются главными причинами смертности и закономерно имеют наибольший потенциальный вклад в рост продолжительности жизни по 40% от общего числа умерших. Показатели смертности от злокачественных новообразований и внешних причин достигли значения ниже 2019 года, вместе с тем занимая вторую строчку смертности. На третьем месте это внешние причины. Республикада денсаулық тармағын өрлендіру бойынша біріншілей медициналық ярдамды сапаттылыша толтыруға, сол тармақта сылайтаған адемлерді демеулеуге айрым есетілінеді. Сонымен біргесіне бойыл 6 психолог әзірленуді өтіп, СВО-да қатынасатағанларға айрым фонд түзілініп, оларға ярдам етілінейік. Рабет Кокова, Альбина Курачинова, Кенжева, Али Бастанов, соң хабарлар. Түнәулерді ерлі өзлік башыланы органларының құлықшыларын кеспілік байрамы өзді. Сонымен байланысты тармақтың құлықшыларын өрметлігі бағыслаған амалама Әділқал қалының маданият үйінде болды. Халқ ішінде яшап, адамдардың яшау сапатлығын өстіру бойынша құлық өту сыйлы кеспілердің бірісі болады. Бұйылдың Кококайының 25-сінде Әділқал қауылының маданият үйінде ерлі өзлік башылану органларының құлықшыларының кеспілік байрамына бағысланған жиын өсті. Оның құлығында Қарашай Шәкеш Республикасының правительствасының председателінің орынбасары Жәнібек Сойынов, республикамыздың халқ ейінінің парламентінің депутаты Мұратхан Михайлович, Ноғай муниципал район администрациясының басшысы Мұрат Хапишта, район администрациясының бөлік басшылары мен құлықшылары, ауыл администрацияларының басшылары, білімдендіру тармағының құлықшылары қатынастылар. Кеспілік байрамман келісті Кычерк правительствасының председателінің орынбасары Жәнібек Сойынов құтылады, Қарашай Шәкеш Республикасына 100 жыл деген мерекелі медальдермен ерлестерді сауғалады. Сегодняшнее торжество занимает особое место в жизни нашего государства. Бүгінгі амалама үкіметіміздің яшауында айрым орны тұтады. Үкіметіміздің негізі ерлі өзлік башылану органлары боладылар. Муниципалитетлерді өз әрекетліктілерін яуаплы ергісту мен адамдардың яшау сапатлығы байланысылы. Егер соңы 100 елді алып қарасақ, ерлі өзлік башылан органлардың атылары түрленіп тұрғанылар. Болған үшін олар дайымды
халқымын бірге. Россия Федерациясының правительствасын 2007 елдің қазан айының 12-сінде алған 667 номерлі тоқтасымын республикамыздан Ноғай муниципал районы түзілген. Район администрациясының бірінші басшысы Магомед Дайрович Сангрибаев, район администрациясының бірінші басшысы болып Магомед Дайрович Сангрибаев, район советінің басшысы болып Исмаил Ямбулат Айшкатаганов бекітілгендер. Олармен бірге кепленген район администрация құлықшыларының командасы яшаушылардың пайдалығын яқылағанылар. Районның жұртларын оңайластыру бойынша көп мәнелі құлықлар бажарылғанылар. 2014 елда Ноғай муниципал район администрациясының басшысы болып Энвер Рамазанович Керейтов бекітілген. Энвер Рамазанович жетекшілігімен районда көплеген құрылыс проектілері етімісілі таралтылғанылар. 2019 елда Ноғай муниципал район администрациясын Мұрат Азаматович Хапиштов басшылаған. Район советінің басшысы болып Рустам Эдуардович Кукаев сайланған. Яңы басшыларда өз үстілерінде бас есті адамдардың яшау сапатықларын өсіруге етеділер. Ерлі өзілік башылану органларының құлықшыларын кеспілік байраммен, Кычер халқы енінің парламентінің депутаты Мұратқа Михайлович құтылады, ембір кесек адамдарды республикамыздың халқы енінің парламентінің президиумының сейграматаларман сауғалады. Я вас тоже поздравляю с этим праздником, столетием Великой Советской Социалистической Республики СССР. Мен де сізді СССР-дің 100 жылдығымен байланыста құтылаймын. Өкінішке сондай үйкен қуатлы қырыл шашылған, ама біз бүгінде бармыз. Ойланып қараған заманда ерлі өзілік басшылану органлар бүгінлерде адамдарға ең де жуық власть болады. Яшаушылардың еткен сенімліктері ауыл муниципал түзілісілерінің басшыларына әрекеттіктілерін ендіруде икон демеуде деді. Сол күн елғандарды кеспілік байраммен Ноғай муниципал район администрациясының басшысы Мұрат Қапиштов алғыслады, ем республикамыздың 100 елдық мерекелі медальдерімен сауқатылады. Работа на муниципальной службе – серьезная, ответственная, непростая задача. К вопросу местного самоуправления относится все, что касается насущных проблем. Мен бүгін муниципал түзілісілерінің құлықшыларын кеспілік байраммен құтылаймын. Оларға яшаушылардың өткір мәселелерінің шешу тапшырылған. Ең біріншілей ол адамдардың яшау сапатлығын өстіруге қаратылған. Айтпаға сүйет ағаным сол, Ноғай муниципал районы республикамызда сыйлы орынды тұтады. Озған елді районға 15 ел толған. Ерлі өзілік басшылану органлары, етекшілеу органлары түзілісінде мәнелі орынды аладылар. Яшарлық құйыртыларды, социал-экономикалық сұрауларды шешеділер. Артынсыра республикамыздың профсоюзлар бірігуінің етекшісі Раиса Айбазова кеспілік байрамма құтылай келіп, Ноғай муниципал район администрациясының басшысы Мұрат Азаматович Хапиштовты Россиялық профсоюзлар организациясының жоғары өрметілі сауғасыман барғылады. Сөйтіп, бәлінші елардың бойында Ноғай ауылларын көркілендіруге көп күшлерін салған әуелгі басшылар да өз ойларымен бөлістілер. Эркиншахарский сельский поселениеде 2002 жылдан 2017 жылға дейін сонда глава администрации болып құлдық өткемен. Деп поселок своеобразный. Онда бізде мен құлдық өтетен заманда 29 милеттің балалары біздің школда оқитын еді. Вот соға көрі қараңыз поселокты қайдай. Но көбісінше, конечно, онда яшайтанлар ноғайлар, оны соң орыслар и басқа национальностьлар. Шалысты құлдық еттік. Шүкір Аллаға, бүгін көгінгі поселок өсөді, көтірі затта өзін орынман барады. Мен тілегім саулай болған құлдықшыларға, яшаушыларға районымыздың ден саулық. Районымыз только алдыға. Ерлі өздік башылану органлары властың бәрде өлшімлерін біріктіргендер. Ауыл муниципал түзілісілерінің башылары юрттың яшаушыларының өткір мәселелерін шешуме кәрлейдер. Соға көре, егі яқа түрленісілер де ямағат пәмірге бардарлатан әрекетліктің ашқылап айтқанда адамдар мен властың бір-біріне ететан сенімлерімен тар байланысылы болады. Міне бүгін бізді мына атақым жиып, міндеп, анатақ мил еткенлерімізді мұтпай, район башысы Мұрат Азаматович Хапиштов өзінің елі сөздерін айтты. Мен Тоқтамыс ауылының 2001 жылда айырылған болып, басшы болып кегемен,
14 жылға шығым сон басшы болып ішілегемен. Сол менім ішілеген заманымда өзіміздің бірге басшыларымын ауылдың өз мұрадымыз, қалқы мұрадын алып, Ноғай район түзіп. Сол район түзген заманда, сол ұзған референдумларында бірге нетіп, міне біздің районға да бүгін 15 жыл болды. Біздің Қарашай Шеркес республикамыз 100 жыл, районымыз 15 жыл. Сонан алып арық саулай біздің ауылдасыларымызды, өз ауылдасыларымды, район адамларын мен өз ақүрегімден құтылайман. Мен сол енді де 100 жыл енді біздің Ноғай район, айттырылған район болып, мына келген заманда соны біздің адамлар көрсін. Мына ұлы атаның сөйле қауғалар нелер ерек болсын. Мен бек разыман. Тоқтамыс ауылына неге десең, үш кере жиындарында да олар өз разылығын беріп, ауыл басшысы етіп мені айырылған, мен қолымнан келгенін орындадым. Берген ма сенімін ақламаға шалыстым. Бүгін ететін адамларға, сөйтіп оларды адамлардың сөй берген санымдарын ақылап, көп жылдар сөй өздері үшін көшірсін. Бек разыман. Турасын айтқанда, ауыл муниципал түзілісілеріне жауаплы борышлар сенілгендер. Икон әйелдің басшысы болу, әйелдің бәрде өткір мәселелерін толысынша шешу болады. Ауыл басшылары өз бұйымларыма келетін әр яшаушыға икон есбереділер. Емтүйін гемақларын шешіп, ярдамласадылар. Олар ауылшылардың оңайлы яшаулары үшін яуаптық толысын шашы сезеділер. Құрымда халқымға разылығымды басынан бастап айтайым. Екі тайым бері ұйбарда орынластық сайрап айырғанларына яшаушыларыма, ауылшыларыма икон разылығымды айтқым келеді, айтып осым келеді. Мен бірінші орысша айтқанда сұрауыма март айын 2007 жылда келгенмен, екінші айырымда айырылып, 2018 жылдың сентябрьлері администрацияға қол өткенмен, аннан пенсияға кеткенмен. Енді бір айырым айтаман, халқыма разылығымды білдіргім келеді. Тыншысат деп айталақ тұрман құлық, қиынлықтар да болады, амашықтар да болады, байрамлар да болады, көтерді халқыма бірге ұзғарғаман. Сау бол айтқым келеді. Сауле руководство районы руководствосы Саңлибаевтан бастап Энвер Рамазановичке, Хапистов Мурат Азаматовичке, правительствоға, Темрезовқа бізді бек сыйлап, оны тұрған жерімізде сөйде біз құралды, дом культуры құралды, ауылымызда садиктер ашылды, садик ашылды, дом культуры, спорт школ ашылды, бек фельдшерский, акушерский пункт салынды, бек разылығымды оғада жеткергім келеді. Бүгінгі байрамнан кеткен, тыршайуға кеткен коллегаларымды бағыстаймын. Яңы құрғыт бастандарға денсаулықты, амаршылықты, ынызамлықты, орысша терпенеді сағынамын. Яшаулары, жолдары ашық болсын. Халқы разы болып, о халқына разы болып, оларға да амаршылық сағынамын. Асан Найманов, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Түнеулерді Қарашай Шекеш Республикасының Халимат Байрамы Куватлы кітапханасында яң кітаплардың презентациясы озды. Оларды республикамыздың кітапханасы шығарған. Баспалымдылардың арасында Светлана Найманова Бұлғаровадың егітіліктің ел язбасы деген кітабы да бар. Амаламадың басында Қарашай Шеркеш Республикадың баспа министрінің борышларын заманлықша толтырушы Ислам Хубиев қатнасушыларды қошлап кітаплардың авторларын әм кітап баспадың құлықшыларын етекшісі Роза Бойынсузавады алғыслап кітапларды баспалауға әзірлеуде бажарылған икон құлық үшін разылығын білдірді. Бұй ел үндірікке 4 кітап түсті. Мурат Братовтың «Солнечный дом», Татьяна Браткова-дың «Как закаляется золото» романы, әм ұлаталық қауға бағысланған 2 кітап. Юрий Корнеевский-дың «Хроника войны на Северном Кавказе», әм Светлана Найманова Булгарова-дың «Летопись мужества». Бұл кітап Қарашай Шеркеш Республикасының Ноғай районының Мхабез районының Қызыл Юрт ауылының яшаушыларына, Ұлы аталық қауғасының қатнасушыларына аталынып баспаланған. Баспаланған кітаптың әрбір басы көп еллық үзілеу тергеу құлықлардың тамамы болады. Қалар білсінлер деп книга шықты 2020 жылда 75 жылығына Ұлы аталық қауғадың книгардың ішіне де жазылынады. Нагайский район, ауыл Қызыл Юрт, Хабесский районның участниктер ақынан. Книга түзілген
Еті бөліктен. Бірінші бөлікті қауғада өлгенлердің ақынан. Екінші бөлік қауғадан қайтып келгенлер. Бірінші бөлікті книга етілген заманда кірділер, басқа яңа адемлер кірділер. 75 адем. Бірінші қайта бөлік көкірділер. Екінші бөлік сол қауғадан қайтып кейінлердің ақынан. Аспаминаниялары бар. Өзлерінің язғанлары, қауғады бұнлардың язғанларының өзлерінің аспаминаниялары. Көп аспаминаниялар Ноғай дауысы газеттен алынған, перевод етілінген книга орыс тілінде шыққан, перевод етілініп салынған. Әлбетте, кітапты баспала ол тек зегенлі авторлардың үлісі тұл, а кітап баспадың ұста құлықшылары ман бір юнілісті бір келес әрекеттің тамамы. Елдің басынан алып, олар 10 яңы кітапты баспадан шығарма үлгіргенлер. Рабет Кокова, Али Баташев, Ислам Урумов, соң хабарлар. Яңларда Дагестан Республикасының Ноғай районының Сыраждин Батыров атлы балалар мектебінің театралық бөлігі өз жетімістеріме қуандырды. Ол Махачкалада зегені язушы Расул Гамзататын 100 елуғына бағыстанып, театральная мозаика деп аталған республикалық конкурсында қатынасып, бірінші дәрежелі дипломды алып қайтқан. Театр ол яшау деп белгіледі Дагестан Республикасының Ноғай районының Сыраждин Батыров атлы балалар саниет мектебінің театралық бөлігінің оқытушысы Абдухамид Жанибеков атлы мектебінің театралық кружоуының жетекшісі Марина Курганова Атуова. Марина Юнусовна көплеген жылдардың бойында балаларды әлемет саниет дүниесімен айқастырып келе жатыр. Қысқа айтқанда, өзі республикамыздың Ноғай муниципал районының Еркін Юрт ауылынан. Күндіз майданда істеген, кеште ауылдың мәдениет үйінде халық театрында ойнаған. Туып өскен ауылының ортақ білімдендіру мектебін бітірген соң, мұратының қанаттары өнершілікке ұмтылысы яз қызды Красноярдың өкіметтік культура институтына келгендер. Жоғары оқу отанын құтылып, қолына режиссердің кәсіптік дипломын алған. Яслығының шешеке атқан шағында бақтысын Дагестан Республикасының Ноғай районының орталығы Терек мектеп ауылына Мұрат деген жігіт яспан біріктіріп, шөлгі киюге шыққан. Ем көп жылдардың бойында сайлаған кеспісі бойынша белсенді әрекетлейді. Ең алдымен іс-әрекетін шүмлелік ауыл мәдениет үйінің басшысы кепті баслаған. Сонымен біргесіне район орталық мәдениет үйінде хореографиялық кружогын да жүргізген. Әлі сол жылдарда белгілі хореограф, фольклоршы ем суретші Сыраждин Батыров башылаған Айланай хореографиялық ансамблінің бірінші күбінде биеген. 1988 жылда Марина Курганова да теректі мектеп ауылындағы Сыраждин Батыров атлы балалар саниет мектебінің театралық бөлігіне құлыққа шақырғандар. Құлыққа бет беруі халқына янаулығы арқалы тек іс елдастары арасында туып, Саулай Ноғай районында сый үрметті елыққан. Яңларда Марина Курганова Туывадың жетекшілігімен театралық бөлігі Махачкалада зегенді жазушы Расул Гамзатовтың 100 жылдығына бағысланып, театралық мозаика деп аталған республикалық конкурсында қатынасып, барғылы бірінші дәрежелі дипломды алған. Міне биыл 35 жыл болады мен қол қойып келе жатырғаным музыкальный школда преподаватель театрального отделения. И по совместительству мен қол қойтымен школда общеобразовательный школда руководителем театрального кружка. Ну, за это мен құлығым бек ярайды. Балалар мен құлығытың өзің ясыңты мұтасын. Біз балалар мен, менде балалар жазына возрастной. Бірінші класстан басылап, ну, почти до 11 класса сол балаларыма мен құлық өтемін. Мені Авай әкелді музыкальный школаға и жүргітті театральныйға. Мен 4 ел жүремін театральныйға, ем маға ярайды. Марина Юнусовнадың қайратлығы мен Ноғай районының балалары өнершілік дүниесімен жуық танысып келеділер. Сахнада театр арқалы яшауды суретлейді. Қысқаяқлы театралық бөлігін башылайты алы 35 ел болады. Әлбетте сол қадыр жылдардың ішінде кружоктың жас артистлері район республикалық өлшемдерінде бәленше конкурсларда ем фестивальдерде қатынасып барғылы орындарды аладылар. 2011 жылда Марина Курганова Дагестан Республикасының методикалық орталығының рекомендациясымен келісті. Россияның ел оқытушысы сол россиялық конкурсында оташылық еткен, ем оның әзірлеген құлықларына Россияның мәдениет министерствасы жоғары белгіді берген. Оның оқушысы Валерия Курбанова да ақыллы балалар сол россиялық конкурсқа қатынасып грантты ұтқан.
Біз разный постановкалар саламыз. Сказкаларда саламыз, сынкаларда саламыз, ноғайшада саламыз, оршада саламыз. И сценировка стихотворения да нетеміз. В общем, какая тема актуальна, со темады біз көрсетеміз. Міне яңларда біз конкурста болдық. 100 жыл Расул Гамзатовқа. О конкурсқа мен екі номинация әзірледім балаларды. Ну, екі номинацияда Аллаға шүкір бірінші ер алдылар. Онадан алдын біз мында не Ногайский фольклорный фестиваль болды. Сонда неттік, онда да бірінші ер алдық. 2013 жылда Марина Курганова яс актерларымен бірге театралық Мозаика республикалық конкурсына қатынасып, үшінші дәрежелі дипломды алған. Солық елді оқытушыдың жоғары категориясында алған. Марина Курганованың емгес актерлардың ақынды Сразин Батыров атлы балалар санят мектебін башысы да икон мақтау сөзберді айтады. Біз болсақ Марина Юнусынады, яс енершілерінің кетімістерімі құтлаймыз, ем алдыда енді де сондай көп жоғары сүндіктерімі қуандырып тұрғанларын сағынамыз. Мен кішке заманна алып конкурсларда, республиканский конкурсларда участвовать еттім. Менім оқытушы Марина Юнусовна мені үйретті стихотворениеларды, рассказларды. Майя райды театр. Театр деген зат мен кішкей заманнан алып білем. Мен түрлі-түрлі конкурслары болдым. Махачкалада, Нальчикта, Санкт-Петербургский конкурсларда болдым. Сонымен сыйлы телеқараушылар, мен сізбен бүгін амандасамын. Яхшылықпен қалыңыз. Айының 15-інде Қараша Черкеш Республикада күн аралас болытлы, Черкес қаласында кеше ауа 7 градус, күндіз 16-ға дейін жылынық. Ноғай районында күн аралас, арасында ямғыр, кеше ауа 8 градус, күндіз 17-ге дейін жылы болық.